Қарағандыда дүкенде еден жуушысы медициналық қолғапсыз жүрген үшін жауапкершілікке тартылған кәсіпкер сотта жеңіп шықты. Төтенше жағдай режимін бұзған үшін кәсіпкерге қатысты хаттама толтырылған болатын. Дау Қарағандыдағы шағын дүкендердің бірінде болған, еден жуғаннан кейін әйел адам медициналық бетперде мен қолғабын шешкен сәтте дүкенге полиция қызметкерлері кіріп келген. Жұмысын санитарлық нормаларға сай атқарғанын дәлелдеу үшін тәртіп сақшыларына сауда орнының иесі де шыққан. Бірақ оған құлақ аспаған полицейлер еден жуушы төтенше жағдай режимін бұзған үшін кәсіпкерге қатысты хаттама толтырды. Іс сотқа дейін жетіп, қоғамда дүрбелең туғызды. Ақыры дүкен иесі кінәсі екен дәлелдеп сотта жеңіп шықты. Факт нахождения уборщицы без перчатки были. После уборки помещение не образуется состав административного правонарушения. По пункту 6 статьи 476 административного кодекса. Также тут поясняет, данное постановление не вступило в законную силу.